Құрметті әріптестер, көп нұсқаның ішінде менің нұсқамды таңдағандарыңыз үшін рахмет. Пижамал, сөз қыламай тездірек айтшы. Осындайда бір-бірімізді қошемет демегенде, қай уақытта қошемет дейміз, сен де қызықсың. Ал сізге қошемет! Төңкеріс ауылының тұрғын Жорабек. Қызыл кітапқа енген, сокол балабондар тұстап, Сауд Аравияға эмиратқа сатып жатыр екен. Представляете? Бұл сонда тек браконьерлік қана емес, контрабанда болып тұр ғой, а? Иә. Егер біз бұл істі ашалсақ, онда біздің ауылға журналистер қаптайды. Сосын біз айтпасақ та, әкім өз ұстағандай болып сұхбат береді оларға. Содан кейін президенттің медалін тағады оған. Ой, Бижамал, сен планыңа қатты уверена болып кеткен жоқсың ба? Көрде тұр, дәл мен айтқандай болады. Вот бар ғой, саған ерегескенде солай істеймін. Вот әкімнің абыройын көтеремін. Содан кейін аудан әкімі Мақсат оның маңдайынан түйетін болады. Әй, бар ғой, мен Жорабектің үйінің қасынан өтіп баратқан кезде сокол балабының дауысын естідім. Ойбай, оның дауысы қандай болады екен? Деген болады. Мына тауықтың дауысы ғой. Деген тауық пен сокол балабонды ажырата алатын шығармыз. Мұғаліміз ғой все-таки. Қызықсыңдар сендер. Бар ғой, мен барып Эльмираны сөзге тартып, ақырындап бәрін біліп келейін ба? Бижамал, мынау чисто подстава ғой. Сен әйелінен бәрін сұрап аласың, сосын күйеуін соттатып жібермексің бе? Ну жарайды, онда бәріміз үшеуміз бірге барайық. Сосын кейін әңгімелесейік, өсекке тартайық. Сол уақытта мен сыртқа шығып келемін де, ақырындап қоржақтың бәрін аралап келемін. Давай. Ой, привет, подруга. Ой, Бижа. Қалайсың? Мә, бір ауылда тұрып, кездесіп отырып, шай ішпегелі біраз бопты. Ой, айтпа, қалайсыңдар өздерің? Жақсымыз. Күрішке, шай ішеміз, әңгіме дүкен құрамыз, жүр. Шай ішіп әңгімелескенге не жетсін, е? Иә, жүр, бол. Ойбай, ішім бір баратыр. Не болды? Сен үйге кіріп, шай қоя бере, мен қазір ана жаққа барып келейін. А, оңға қарай жүрсің. Закон подлости демекші. Құрсыққан дөшіп қалғанын қараш. Түсіре қойайын деп едім. Елвері көріп қоймасын. Бижамал! Ағы дұрықта не болды? Қазір бара жатырмын. Мә, қыздар! Манатпай, менің интуициям ешқашан подводить етпейді ғой. Интуицияңыз не дейді, Бижамал ғаным? Әкімнің абыройын көтерем дедім ба? Бітті ғой тірлік, бітті! Сонда сен не, әкімнің абыройын көтеріп тастадың ба не уже? Жоғада процесс енді басталу тұра тұрсыңш. Сонда, қайдан білейм, біз сіз тірлікті бітірген шығарды ойладым. Сен одан да түсіндіріп, бізге прямо айтып берші. Бошен браконьер Жорабектің үйінде действительно сокол балабондар бар екен. Тоқта! Бұл шын ба? Я рас айтам. Бижамал, видео фотоға түсіріп алдың ба? Не со, не фото, не видео жоқ, қырсыққанда әлгі закон подлости дейді ма, соткам заряд түсіп өшіп қалды ғой. Жоқ деп айта салмайсың ба одан да? Сендер не, маған сенбейсіңдер ма не? Жүріңдер бар, көрсетейін. Тұр. Ошаққа кеш, мен ақырым. Бізге топырлап төртеуімізге баруымызға болмайды. Дұрыс айтасың. Иә. Күдік тудырып қалуымыз мүмкін ғой. Тіпті ұсталып қалуымыз мүмкін. Абайлап жүруіміз керек. Қазір бүйтеміз. Екеуміз ана үйге барамыз. Сен үйдің ішіне кіресің. Эльвирамен әңгімелесесің де, әңгімені айтып,
sözge aynaldırıp көңілін аулап отырасың. А мен сырттағы тірліктің бәрін бітіріп қоямын. Жарайды, какой разговор жүр, кеттің? Кеттік. Е, Манатбай, сотында зарядка бар ма? Ой, толып тұр, алдыға түсші ол. Жүр. Жолдарың болсын. Жақсы. Манатбай, тікке кіресің, сол жағынан көресің. Мен ішке кіріп Эльвиран сөзге айландырып тұрам. Сәлден соң 5 минуттан кейін кір, жарай ма? Болды, болды. Жаныңды шығартпасам сенің. Ойбай, подруга, қайда құр? Кімді айтып жатсың, а? Хабарласыңыз жүзекке. Прод охраны полицияны шақырдыңыз. Сәлеметсіз бе? Оперативный съемка жүріп жатыр. Біз төңкеріс ауылындамыз. Біз мына браконьер Жорабек Мырзахановтың үйіне келіп тінту жасадық. Жорабек Мырзаханов басты күдікті болып өтіп тұр. Біз арнайы осы жаққа келіп тұрмыз. Жорабек Мырза, вы имеете право сохранять молчание. Все, что будет вами сказано, будет использовано против вас в суде. Ей, Манатбай, басың істемей сенің. Құстанымайсың бе? Айналып кетейін, Манатбай, жібере салшы енді. Болды, майор Мырза, алып кете беріңіз. Ей, Манатбай дейін, жібере салшы енді. Сабыр ет, бәрі жақсы болады. Жүр, жүр үйге кірейік. Бұл құс жалпы Қазақстанның және бүкіл әлемнің қызыл кітабына енген. Бұл ителігі деген құс, басқаша оны сокол балабан деп атайды. Бұны жаңағы біздің браконьерлер контрабандалық жолмен Арабияға және жаңағы Біріккен Араб әмірлігіне алып барады екен. Жалпы біз бүгін природа охраны полицияны шақырдық, тінту жасаттық. Негізінде мінекей осындай бізде нәтижеге қол жеткіздік. Мен куәгермін, менің есімім Бижамал. Мен осы ауылдағы ең үздік мұғаліммін. Иә, бұл өсекті біз баяғыдан естігеміз. Әкімнің құлағына жеткенде бірден полицияға тоқтатуды бұйырды. Иә, Байғали мырза әкіміздің арқасында табиғатты қорғадық десек те болады. Иә, ол кісі әкім болып тұрса, біз болашағымызға сенеміз. Әңгімеңіз бітсе, осы жерден тоқтата салайық. Бұл бәрі теледидардан көрсетпейді. Қалай, мүмкін прокурор сот дегендер көреді шығар? Көрмесе, ана қағазыңа жазып қойықтың ба? Мүмкін ауданнан пәтер алып қалады шығармыз. Осы істің басқасында жүрдіңдер деп, мүмкін герой атанатын шығармыз. Е? Е. Бәріне сәлем. Сіздің ұстап жүрген құсыңыз қызыл кітапқа енген біле тұра сатып жүрсіз бе? Әй, адам, ешқандай қызыл кітапқа енбеген. Жарайды, құсыңызды орнитологқа жібереміз. Сол жақтан жауап берсін. Содан соң сіздің қанша жылға бас бостандығыңыздан айырылатыныңыз шешіледі.
Егер де жалған ақпарат беретін болсаңыз, отыратын мерзімі ұзарады. Ей, мен жайған охотник емеспін. Ей, мен қазақ дәстүрін жалғастырып жүрген адаммын. Неге түсінбейсің, а? Неге түсінбейсің, а? Ей, күлесің ғой сен, а? Әлгі анықтамын қашан келеді? Соны айтшы ма? Келеді, асықпаңыз. Сіз одан да маған мынаны айтыңыз. Осы күнге дейін қанша ителгі саттыңыз? О, Құдай. Мен енді саған еш нәрсе айтпаймын. Түсінді? Анықтама келеді, содан кейін сөйлесеміз. Жарайды, жарайды, жарайды. Күтейік онда, орнитологтан жауап келсін. Қош есен. Әнім, айналайын, бас еке. Мені 48 сағаттан артық ұстауға сен қақың жоқ білесің ғой, а? Қайда? Әлгі бүркіттан ұшыларың? Әй, YouTube-тан да көресі алуға болады ғой? А? Жәке, жәке, сен сабыр сақта, браттан. Қазір ана арнайы комиссиян шақырдып қойдық ана атығылайды. Арнетол. От, солар келеді ана құстан нейтіндер ше. Солар қа бастың кабинетінде отыр, заключениесін береді кәт. Бірақ кінәлі болсам бар ғой. Мойны мен көтересім, братан бар ғой. Әй, айналайын. Менің жаным немене қинай бересіндер сен бір, а? Біз қиямыз. О, майор мырза, қайырлы кеш. Заключением не. Ага. Управление полиции, орнитологическая комиссия. Солай ма? Не солай болды. Не деп тұр? Кешіріңіз, тергеуші мырза. Майор мырза. Оказывается, мына кісінің үйіндегі құс мен ойлағандай сокол балабан емес екен. Кәдімгі дала бүркіті екен простой. Әй, мен саған айттым ғой, а? Әй, мен саған айттым ғой, а? Да, сабыр, сабыр. Ех, манатпай, манатпай. Құстанымайтын бәл екенсің ғой. Жон, негіз бар ғой, а? Мен ажырата алмайым ше. Маған осы бүркіт не, қыран не, сұңқар не, ителігі не, қаршыға не, бәрі бүркіт. Әй, мен саған айттым ғой. Мен Алматыға бүркіттерді циркке, паркке дайындаушымын деп айттым ғой саған. Мә. Жақсы, кешір енді. Өмір ғой, өмірде не болмайды дейсің. Бәрі болып тұрады. Бір түсініспеушілік кетті енді негізі. Бірақ бір берекелі бар ғой, бір қайырлы іс болды негізі ше. Жақсы, сен мынаны жу. Сен. Сен бар ғой, а? Кетші! Сен... Кетші! Ұят болып қалды енді кешіріңіздер, ішінен өтпейді. Кешке қарай барып өзім пиво алып беремін ғой мәнісіне. Рұқшат ба? Кел, кел, кел. Ассалаумалейкем. Қағыз қалай? Жақсы, жақсы. Жақсыз ба? Ех, күлі қуатсыз ба? Жақсы, рахмет. Өзіңізді бір балыққа да апарып кедір кетті жоқ. Маңғай келмей. Оның үстін ау, құстар жайында әңгімеде. Біз енді құстарды анша танымаймыз қой, бізде мал шаруашылығы ғой. Ей, құстар, айтпақшы. Қызыл кітапқа кірген ителгі дей ме? Өй, жарайсыңдар ей. Мынаны сен көрдің бе? Бүкіл ел шулап жатыр. Мына видеоны қарашы. Қара, қара, қара.
Мен куәгермін. Мен осы ауылдағы ең үздік мұғаліммін. Иә, бұл өсекті біз баяғыдан естігенбіз. Әкімнің құлағына жеткенде бірден полицияға тоқтатуды бұйырды. Байғали Мырза әкіміздің арқасында табиғатты қорғадық десек те болады, иә. Ол кісі әкім болып тұрса, біз болашағымызға сенеміз. Әне. Иә, осы. Есерлік жайында ғой, иә. Ауылым саған сенім артып отыр ғой. Иә. Ей. Осы жұмысым үшін мен сені жұмысыңнан қумайын, орныңда қала бер. А? Өткен жолы ғана сөгісінде де жазбап едім. Барып жұмысын істе. Осылай істесең деп жүрмін. Кіріскенде біз уже кірісіп кеттік. Жұмыстың көкесін енді көріс. Біз енді мына тура енді ерте бастап жарайды, түсіндік. Бар. Молодец, осылай істеу керек. Иә. Мына кісі әлі сеніп отыр ғой, осы жаққа. Бүркіт екен білсе отыр еді ғой.